Сәлеметсіздер ме? Сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда математика 5-ші сынып 634-648 есептерінен шығару жолдарын көрсететін боламын. Бұл бізде ондық бөлшек сандарды қосу және азайту тақырыбы болып табылады. Видео басталмас бұрын мына шарттарды орындаңыздар. Каналға жазылып, қоңырау шалына қосып, пікір қалдырып, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Оларда сіздермен бірге тапсырмаларды түсініп, отырып қарасын. Сонымен қатар өзімнің онлайн платформам бар екенін айтқым келіп отыр. Бұл платформада барлық тақырыптардың түсіндіру видеолары бар. Сонымен бастайық. Тапсырма. Ең қарапайым тапсырма мына қосуларды орындауымыз керек. Яғни, жалпы балалар ондық бөлшек сандарды қосқан кезде баған түрінде қосамыз ғой. Біз үтірдің астына үтір жазсақ болғаны. Мысалы, 32 бүтін 100-ден 38-ге мына бірінші мысал қарайтын болсаңыздар, оған 25 бүтін 100-ден 49-ды қосып отырмыз. Демек, үтірдің астына көріп тұрғандарыңызды үтір жазылып тұр міне. Үтірдің астына үтір. Ары қарай сан үтірден кейінгі сандар әртүрлі бола береді. Мысалы, 491 деген секілді. Мінекей, ондай жағдайда мынау 8-дің жанына 0 қосып қоясыздар, қосуды орындай бересіздер. Біздің жағдайымыз міне мынандай. 9-ға 8-ді қосатын болсақ, 17, 7-ні жазасыздар бір ойда. 4-ке 3-ті қоссақ, 7, ойдағымен 8. 5-ке 2-ні қоссақ 7, 3-ке 2-ні қосатын болсақ 5. Осылай есептегеннен кейін барып, жаңағы үтірдің астына үтірді қоямыз. Жауабы 57 бүтін 100-ден 87 болады. Мінекей. Екінші мысал қарайтын болса, жаңа айттым ғой. Үтірдің астына үтір жазасыздар болды. Үтірдің астына үтір. Ал мына жерде 2-нің астында ештеңе жоқ болса, ояққа 0 қоя саласыздар болды. Мына жерде де 2 0 қойылды дегенсіздер, көрдіңіздер ме? Мінекей. Түсінікті айттым деп ойлаймын. Жалғастырайық. 635 азайтуды орындаңыздар дейді. Бұл жерде азайтуды орындаймыз. Қосу амалы болсын, азайту амалы болсын, біз үтірдің астына үтір жазуымыз керек. Мен мысалы үшіншісін көрсеттім келіп отыр сіздерге. 20 бүтін 100-ден 2. Одан азайтайын деп атырмыз. 9 бүтін 1253-ті. Мінекей. Көрдіңіздер ма? Сан жетпеген жерге 0 қоя саласыздар. Енді есептеуге кірісейік. 0-ден 3-ті азайта алмаймыз, сондықтан 1 береміз. 10-нан 3-ті азайтатын болсақ 7 болды. Ал мына жақта бізде 1 қалды. Мына жерде бізде 1 қалды. Ол 1-ден 5-ті азайта алмағандықтан былай қарай береміз. 11-ден 5-ті азайтатын болсақ 6. Мына жақта 10-ымыз жаңағы 9 болды ғой. 9-дан 2-ні азайтатын болсақ 7. Ал мына жақта 9-дан 9-ды азайтамыз болады 0. И неяқта бір кетіп қалды бұлай қарай жаңағындай. Сонда бізде бір қалды. Үтірдің астына үтір қоясыздар. 10 бүтін 1767 болады. Мінекей балалар осылай орындайсыздар. Жалғастырайық. 636 осындай 12 мысал берілген. Барлығын біз қазір немен баған түрінде орындаймыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Так, енді мен сіздерге тек біріншісін ғана көрсетейін. 8.9-ға қосасыздар 3.14-ті. Бұл екеуін қосу үшін балалар, баған түрінде қосу үшін үтірдің астына үтір жазсаңыздар болғаны, мысалы 8.9 дедік па? 3.14 деп үтірдің астына үтірді жазасыздар. Былай жазып қоймаңыздар. 3.14 деп былай жазып қоймаңыздар. Үтірдің астына үтір жазуымыз керек. 3.14 деп мінекей. Қосу әр тор көзге бір саннан жазатын болсаңыздар, шатаспайсыздар. Міне бос орынға 0 қоя саласыздар. Болды. Екеуін қосамыз. 4-ке 0-ді қосса 4, 9-ға 1-ді қосса 10, 1 ойда 8-ге 3-ті қосатын болса 11, ойдағымен 12. Үтірдің астына үтір қоямыз. Жауабы 12 бүтін
жүздөн төрт деп жазабыз. 12 бүтүн жүздөн төрт дегендей. Мінекей балалар, осылай орындайсыздар, жалғастырайық. Есепке сұрақ құрастырыңдар және оны шығарыңыздар. Жердің екінші жасанды серігінің массасы 508,3 кг, ал біріншісінің массасы одан 424,7 кг кем дейді. Үшіншісінің массасы екіншісінің массасынан 818,7 кг артық дейді. Енді жердің екінші және үшінші серіктерінің жаңа массаларын тап деген сұрақ қоя саламыз. Оны бірінші жердің бірінші жасанды серігі болсын, мынау екінші жасанды серігі болсын, мынау үшінші жасанды серігі болсын. Бірінші жасанды серігінің массасын айтты ғой. 508,3 кг деп. Екінші жасанды серігінің массасы біріншісінен кем екен. Яғни сол 508,3-тен азайтуымыз керек 424,7-ні. Ал үшіншісінің массасы екіншісінің массасынан артық екен. Мына екіншісінің массасын табамыз қазір. Сосын соған 818-ді қосуымыз керек. Мына азайтуды бірге орындайық. 508,3 және де азайтылған 424,7 деген азайту амалын орындаймыз. 3-тен 7-ні азайта алмаған 1-ді береміз. 13-тен 7-ні азайтамыз болады 6. 1 кетіп қалады 7, 7-тен 4 азайтатын болсақ 3. 1 береміз, 10-нан 2 азайтатын болсақ 8. Және де 4-тен 4 азайтсақ 0-ді жазбай қоямыз. Өтірдің астына өтір қоямыз. 83,6 болады. 83,6. Сонда екінші жер серігінің жасанды массасы жаңа 83,6 екен ғой. Үшіншісінің массасын екіншісінің массасынан 818,7 кг артық дейді. Мына екіншісінің массасына қосамыз 818,7 кг-ды. Кәнеке балалар, өздеріңіз қазір дәптерлеріңізге немесе таза параққа, жаман параққа жазып көріңіздерші. 83,6 қосылған үтірдің астына үтір жазу керек біз балалар. 818,7-ні баған түрінде қосып маған комментарияға жазсаңыздар. Мен тексеріп көрейін сіздерді. Жалғастырайық. Пілдің салмағы 4,5 тонна, су сиырдың салмағы пілдің салмағына 0,9 тонна кем дейді. Бізде рөлдерде піл бар, мен сіздер енді толық жазыңыздар піл деп, мен қысқаша п деп қосылайын. Піл бар рөлдерде, және су сиыры бар. Сосын не бар? Аю бар екен, одан кейін бізде аю бар екен. Пілдің салмағы 4,5 тонна. Ал су сиырдың салмағы пілдің салмағынан 0,9 тонна кем дейді. Яғни 4,5-тен 0,9-ды азайтамыз. Бір мынандай бір оңай жолын айтайын. Сіздер 45-тен 9-ды азайта салыңыздар. 45-тен 9-ды азайтатын болса, болады 36. 36. Сосын барып, өтір қоя саласыздар. 3,6 болады. Енді жарайды, былай көрсетейін сіздерге баған түрінде. 4,5 азайтылған 0,9. 1-ді береміз, 15-тен 9-ды азайтатын болса 6 болады. Яқтан 3 қалады. Тағы да жаңағы біздің бәрібірде 3,6 саны шықты. Сосын кейін аюдың салмағы, осы су сиырдың салмағынан 2,9 кем дейді. Яғни су сиырдың салмағы 3,9, 3,6 болса, осыдан 2,9 азайтамыз. Кәнеке балалар, мен жаңағына айтқан бір кішігірім оңай жолмен табаласыздар ма? Мына жерде қанша болатындығын. Комментарияға жазыңыздар, мен жауап беруге тырысатын боламын. Жалғастырайық. Нөмір 639-шы есепті өздеріңізге қалдыратын секілдімін, өйткені сурет
суретпен жұмыс істеу керек екен кесте, менде бірақ бұл кесте қазір экранда болмай тұр. Бірақ сіздердің қолдарыңыздан қандай есеп болмасын келеді деген ойдамын. Жарай ма? Жалғастырайын ары қарай. Қырқыншы есепте сонда екен балалар. 639, 6-шы 40-шы есептер кесте бойынша екен, сондықтан бұларды мен айналып өтемін. Солтүстік Қазақстан облысында әр тұрғынға 0,61 гектар орманнан келеді дейді. Бұл Қазақстан бойынша әр тұрғынға келетін орман бөлігінің 0,3 гектарына артық. Қазақстандағы әр тұрғынның қанша гектар орманнан келеді дейді. Бұл артық деп тұра көріңіздер ма? Алдында сіздерге үйреттім ғой теңдеу шешуді. Біздің 0,61 дегеніміз бұл жаңағы Қазақстан бойынша әр тұрғынға келетін орманның санынан артық. Ол бізде белгісіз болса, соған қанша артық болса, соны қосасыздар. Қазақстанның әр тұрғынына қанша гектар орман келеді? Мына жердегі x-ті табуымыз керек. Демек 0,61-ден 0,3-ті азайтамыз. Енді баған түрінде азайтсақ болады. Немесе жай ғана x тең деп 61-ден 3-ті азайтсаңыздар болады. 61-ден 3-ті азайтатын болсақ, бізде болады 58. Сондықтан 0,58 деп жауабын жазасыздар. Мінекі, немесе баған түрінде өздеріңіз жазып көріңіздер. Жалғастырайық. Солтүстік Қазақстан облысының әр тұрғынында 54,9 метр куб ағаш қоры келеді. Бұл Қазақстан бұл деп тағы да сөз көрме, тең дегенді білдіреді. Тең деуіміз керек қазір. 54,9 бұл Қазақстан бойынша орташа есеппен әр тұрғынға келетін ағаш қоры бөлігінің 34,1 артық дейді. X қосылған 34,1. Яғни, мынау солтүстік Қазақстан облысы бойынша, ал X деп тұрғанымыз бұл Қазақстан бойынша ғой, осыны түсіндіңіздер ма? Қазақстанның әр тұрғынына қанша текше метр ағаш қоры X-ті табуымыз керек. Тағы да сол жаңағы біздің 54,9-ымыздан 34,1-імізді азайту керек. Кейде оңай азайту балар, 549-дан 341-ді азайта саласыздар. 9 азайтылған 1, 8, 4 азайтылған 4, 0, 5 азайтылған 3, 2. Емін аяқтағы біздің үтіріміз бар. Сонда 20,10-8 деген жауапты аламыз. Міне балар осылай, жалғастырайық. Балар түсінікті болып отыр ма, комментарияға жазыңыздар. Достарыңызға осы видеоны жіберуді ұмытпаңыздар, олар да сіздермен бірге тапсырмаларды түсініп отырып орындасын. Теңдеудің түбірін табыңыздар дейді. Енді ондық бөлшек сандар берілген, сіздерге екі жағдайды түсіндірейін. Бірінші жағдай, ол бірінші мысалдағыдай. 18,108 азайтылған x тең болады 10,7. Егер біздің x-іміз азайтқыш болып тұратын болса, ол x-ті табу үшін мына екеуін азайтуымыз керек. 18,108-ден 10,7-ні. Егер x-іміздің өзі азайтқыш болып тұратын болса. Ал екінші мысалдағыдай, x қосылған 2,39 тең болады 12,5 болып тұратын болса, бұнда біз мына 12,5-тен азайтамыз 2,39-ды. Бәрібір де әйтеуір үлкеннен кішісін азайтуға бұл жерде. Көріңіздер ме, үлкеннен кішісін азайту. Бәрінде сондай. Мына жерде 4 мысалда да сондай екен. X-ті табу үшін үлкеннен кішісін азайтасыздар. Деп жаттап алсаңыздар да болады әрине, үлкеннен кішісін азайту. Бірақ негізі мен бұлай түсіндіргенді қалаймын. Қараңыздар. Теңдеу шешу дегеніміз теңдіктің сол жағында тек қана x-ті қалдыру. Қалғандарын теңдіктің оң жағына немесе келесі бір бетіне жіберу. Қалай жіберіледі? Қосу амалы азайту амалы болып барады, азайту амалы қосу амалы болып барады. Мысалы, 4-ші есепке қараңыздаршы. Теңдеу шешу дегеніміз x-ті қана қалдыру. Бірақ x-тің жанына мына сан қосылып тұр. Осы қосылып тұрған санды мына 5,6 жаны азайту қолып барасыздар. Міне,
x-тің мәні осыған тең болады. Осыны түсіндіңіздер ме? Екінші есепте де сондай. Мына қосылып тұрған санды мына жаққа қарай азайту қылып апарасыздар. Көрдіңіздер ме? Ал мына жерде мына жақта қосу амалы бері қарай азайту болып келеді. Сондықтан бұны азайттық. Алда уақытта теңдеу шешу тақырыбына келеміз. Сол кезде бәрін жақсылап түсіндіріп беретін боламын. Әзірге мына 4 мысалды x тең дейсіздер, үлкенінен кішісін азайта саласыздар. ...644 өрнекті ықшамдап, оның мәнін табыңыздар дейді. Мысалы, бірінші өрнекке жазайық. 20.1 қосылған А, қосылған 5.38, қосылған 4.38. Мұндағы А дегеніміз 0.1098 дейді. Енді, мына өрнекті ықшамдауымыз керек екен, ықшамдау үшін... Бірінші жақшаның ішін орындайық. Мына 5.38-ге 4.38-ді қосамыз. Баған түрінде қосасыздар. Дәптердің шетіне немесе жаман параққа, немесе қаламмен қара қарындашпен дәптерге жазсаңыздар болады. Осы қосу амалы мысалы 5.38 қосылған 4.38. 8-ге 8-ді қосатын болса 16 бір ойда, 6 ойдағы мен 7 и 9. 9.76. Ол 9.76 мына 20.1 дегенге қазір қосуымыз керек. Көрдіңіз бе? 20.1-ге мына 9.76-ны қосамыз. Ары қарай қосу деп жалғастырып кетейін. 20.1 үтірдің астына үтір жазуымыз керек. Жетпеген жерге 0 қоя саламыз. Сонда мынау 6, мынау 8, мынау 9, мынау 2, 29.86 болып тұр. А қосылған 29.86. Мінекей өрнекті ықшамдадық. Енді бар мына жердегі берілген А-ның мәнін, бізге А осыған тең деп айтып тұр ғой. Соны мынау А-ның жанына, орнына қоюымыз керек. Тең дейміз дағына 0.1098-ді қосасыздар 29.86-ға. Тағы да бөлшек сандарды, ондық бөлшектерді қосу ережесімен баған түрінде қоссаңыздар болады. 29, үтір, 8, 6, 0, үтір, үтірдің астына үтір жазылу керек. 0, 9, 8, қосу амалы. Қосу амалы, және де мұнақты 0 тұрады. Қосамыз енді 8, мұнақты болады 15, 1 ойда, 9, 9, 20. Сонда 29.1958. Мінекей балалар, осылай бірінші ықшамдап аласыздар, санға санды қосасыздар дағына, и соңында барып әріптің орнына берілген мәнін қоясыздар да ары қарай есептейсіздер. Түсінікті болды деп ойлаймын, жалғастырайық. Келесі нөмір 645, теңдеуді шешіңіздер дейді. Тура жаңағы мен түсіндіргім келіп жатырған есептер ғой мынау. Мысалы біріншісі, 80 азайтылған 35.6 қосылған x тең болады 11.15. Қараңыздар, жаңа мен сіздерге айттым, теңдеу шешу дегеніміз x-ті тазарту, тек қана x-ті қалдыру теңдіктің бір жағында, қалған бәрін екінші жаққа жіберу. Егер де x-іміз қосылғыш болып тұратын болса, бізде x-іміз жақшаның ішінде азайтқыш болып қалды ғой, мінекі азайтып жатырмыз. Оны теңдіктің мына бетіне қарай қосу қылу жүреміз. Естеріңізде болсын, теңдіктің арғы бетіне, бергі бетіне ауысқан кезде таңбалар ауысады. Қосу амалы, азайту амалы, азайту амалы, қосу амалы, көбейту, бөлу немесе бөлу, көбейту болып ауысады. Біздің жағдайымызда мына жақшаны азайту болып тұрған жақшаны арғы бетке қосу қылып жіберейік. Яғни 80 тең дейсіздер дағына 11.5 қосылған мына жақша. Мінекей қосылған, көрдіңіздер ме? Енді жаймен теңдеуді шешуді бастаймыз. Мына жерде қосу амалы болған кезде жақшаны алып тұрсаңыздар болады. Егер азайту амалы болып тұрған кезде жақшаны аламайсыздар ешқашанда.
егер азайту амалы болып тұрса, жақшаны жай ғана алып тастауға болмайды. Қосу амалы болып тұрған кезде міне, біз өткен азайту болып тұрған амалды теңдіктің мына бетіне ауыстырдық қой, қосу болып міне, онда алып тастауға болады. Болды. Енді x-тің өзін ғана қалдыру керек теңдіктің оң жағында. Біз бұлай ауыстыра салайық міне, қалғандарын бері қарай жібереміз. Яғни 80-нің жанына қарай мына қосу 35.6 азайту болып келеді 80-нің жанына. Азайту 35.6. Сосын мына қосылған 11.0 емес, ол да бері қарай азайтылған 11.5 болып келеді. Енді шет-шетінен бастаймыз. Бірінші 80-нен азайтуымыз керек 35.6-ны. 80-нің үтірі мына жерде, соңында тұрады. Сонда 35.6 дейміз. Жетпеген жерге 0 қоя саламыз. Болды. Бір береміз, 10-нан 6-ны азайтатын болса 4. Мына жерде бізде 9 қалады. 9-дан 5 азайтатын болсақ бізде де 4. И мына жерде 1 кетті. 7 қалады. 7-ден 3 азайтатын болса 4. Сонда 44.4 деген жауапты аламыз. Бұл 44.4-тен тағы да 11.5-ті азайтуымыз керек. 444-тен 115-ті азайту деп те есептесек болады, егер де екеуі де 10-дық 10-дық болып тұратын болса. Жай ғана 444, 115, 14-тен 5 азайтатын болса 9, мына жерде 3, мына жерде 3, осын тең болады 339. Ой, теңдеу болғаннан кейін бұны астына жазуымыз керек қой. Так, былай қарай әкетейін. Бізде жауабы шығатын болады 339. Біздің өтірімізді ұмытпаймыз, 33.9 болады. Өйткені өтір мына жерде ғой. Былай, былай, былай. Міне балалар, осылай орындайсыздар. Енді қараңыздар. Енді мынаны байқаңыздар. Екінші тапсырмада біздің y қосылғыш болып тұр. Сондықтан y осы бетте қалады. Керісінше, мынау азайту болып тұрғанда мына жаққа қарай қосуға жібересіздер. Е, қосып жібересіздер мынаған. Сосын мына қосылып тұрған бұнытты азайту қосып жібересіздер. Y осы жақта қалады. Үшінші мысалда да сондай. Жақшаның алды қосу болғаннан кейін жаңа айттым ғой, мына жақшаны алып тастасаңыздар болады. Сосын x-тен басқасын бәрін оңға қарай жібереміз. Яғни мынау азайту 8.5 қосу болып мына жаққа қосып жібересіздер, ал қосу 9.15 азайту қылып мына жаққа қарай жібересіздер міне. Ал енді мына 4-ші мысалда біздің бірінші есеп секілді, мына жақшаны азайтылып болған жақшаны бері қарай қосу қылып жіберуге тура келеді. Сосын мына азайту x-ті де бері қарай қайттан қосу x қылып әкелесіздер. Түсінікті ма? Орындаңыздар, көріңіздер, сіздерге сенем, тырысыңыздар, жалғастырайық. Тиімді тәсілмен есептеңіздер дейді. Тиімді тәсілмен есептеу дегеніміз қандай? Мысалы 1.1 қосылған 1.3 қосылған 1.7 қосылған 1.9. Біз 1.1-ге 1.3-ті қосқаннан гөрі 1.1-ді 1.9-ға қосатын болсақ, бізде бүтін сан шығады. Көрдіңіздер ме? 1.1-ге 1.9 қосатын болсаңыздар, бізде шығады 3. 3 шығады. Ал 1.3-ті 1.7 қосатын болсаңыздар, бұл жерде де бізде шығады 3. Сонда 3-ке 3-ті қосатын болсақ, жауабы 6. Көрмек кішкене оңай. 1.3 қосу 1.7. 7-ге 3-ті қосатын болсаңыздар 10, 1 ойда 1-ге 1-ді қосса 2, ойдағы мен 3, үтірдің астына үтір. Үтірден кейін жазылып тұрған мына 0 жазбай қойсаңыздар болады, демек 3 деген сөз мінекей. Міне осылай орындайсыздар. Енді екінші есепте қалай тиімді қылып орындауға болады? Екінші мысалында қарайық. 5.781 қосылған 9.137 и азайтылған 4.781. Біз мына жақшаның ішін орындамастан ауыстырымдылық қасиетті пайдаланып, терімділік қасиетті пайдаланып, біз мынау бірінші азайтыны жақшаны ашып тастаймыз, жақшаны алып тастай саламыз. 5.781 қосылған 9.137 азайту 4.781. Біз мына 5.181-ден 4.781-ді азайтамыз бірінші.
қоспаймыз, азайтамыз. Өздеріңіз ойлаңыздар, 781 азайту 781 0. И 5-тен 4 азайту ғана қалды сіздерден, сонда 1 болады. 1 қосылған 9.37, 1-ге 9 қоссаңыздар 10, демек 10.37 шыға келеді. Неке балалар осылай логикаларыңызды қосыңыздар, тиімді тәсілмен орындауға тырысыңыздар. Жалғастырайық. Келесі нөмірі 647. Мені кішкене экранда бос орын қалмай қалыпты. Мына экранның мына оң жағына жазамын, көрінеді деген ойдамын балалар. Біріншісі, мынау берілген сөздерді оқып өрнек құрастырамыз ғой. 5.169 және 1.1606 сандарының қосындысы дейді. Яғни осы екен қосыңыздар дейді. 5.169 және 1.1606 сандарының қосындысы мен 1.129 санның айырымы дейді. Осы екен қосыпқаннан кейін барып 1.129-ды айыр дейді. Енді тиімді тәсілмен шығар демеген болса, онда жақшаның ішін бірінші орындаймыз. Болды, басқа ешқандай қиындығы жоқ. 5 үтір 69 қосылған 1 үтір 606 0 қоссақ болады 6 9 12 1 ойда 6 ойдағы мен 7 сонда 7.1296 деген сөз. Иә, 7.1296. Енді осыдан 1.129-ды азайтамыз. Енді ойша да істеуге болады, кейде қараңыздаршы, 7-тен 1-ді азайтатын болса, 6 296 азайтылған 29 ол 290 деген сөз ғой. 296-дан 290 азайтатын болса 6 қалады. Сонда 006 қалып тұр ғой, 1006 қалып тұр ажақта. Түсіндіңіздер ма? Немесе кәнеке асықпай жазайын. 7 үтір 296 азайтылған 1 үтір 29. Мінекей, жетпегенде 0 қоясыздар. Сонда 6-дан 0-ді азайтатын болса 6, мына жер 0, мына жер 0, мына жер 6. Үтір 6.1006 деген мен жазған нәрсе солы болатын. Мінекей балалар, осылай түсінікті болды деп ойлаймын. Жалғастырайық. Тігінен көлденеңнен тұрған сандардың қосындысының мәні 5-ке тең болатындай етіп шаршының бос төргөздерін сандар жазыңыздар дейді. Демек, біз қазір мына жерге жазамыз санды. Мына үшеуінің қосындысы 5 болатындай етіп, мына үшеуін қосқан кезде 5 болу керек. Сосын кейін мына үшеуін қосқан кезде 5 болу керек. Мына үшеуін қосқан кезде 5 болу керек, және де мына үшеуін қосқан кезде, яғни тігінен болса да, көлденеңнен болса да 5 шығуы тиіс. Әлбетте, мына санды табу кезі бізге оңай. Мына 22-ін қосайық, 2.4 пен 0.7-ні қосамыз. Сонда 7-ге 4-ті қоссақ 11, 1 ойда, 2 ойдағы мен 3, 3.1 болып тұр екен 2-ін қоссақ. Демек, 5 болу үшін со 5-тен азайтуымыз керек. 3.1-ді. 5-тен 3.1-ді азайту дегеніміз 50-ден 31-ді азайту деп айтсақ болады. 50-ден 31-ді азайтатын болсақ 19. Демек 1.9 десек те болады. Демек мына жерде 1.9. Өздеріңіз баған түрінде азайтыңыздар болмаса. 5 азайту үтірі балалар натурал санның үтірі соңғы жағында орналасады міне. Сан жоқ болса 0 қоя саласыздар. Енді азайтатын болсаңыздар, мінекей 9, 1, 1.9 шығады. Демек, мына жерге оқу жазамыз ғой. 1.9 деп. Болды. Енді мына қатардағы мына санды таба аласыздар. Мына екеуін қосасыздар, 0.5 пен 1.9-ды қосып, 5-тен азайтасыздар. Тауып көрейік кішкене. 0.5-ке 1.9-ды қосу дегеніміз 19-ға 5-ті қосайық. 19-ға 5-ті қосайық, 24 болады. Енді 50-ден 24-ті азайтайық. 26 болады, сонда 2.6 десек те болады екен. Көріңіздер ма? 11, 20, 3, 4.
Так. Болды осылай балалар мінекей. Енді ары қарай өздеріңіз орындай аласыздар деген ойдамын. Мына 2-ін қосып 5-тен азайту арқылы мына жердегі санды тауып алыңыздар. Одан кейін бар мына жердегі және мына жердегі сандарды тауып орындарына қоясыздар. Жауаптарын комментарияға жазсаңыздар болады. Мен тексеріп көрейін. Мінекей балалар осымен видеомыз аяқталды. Мына шарттарды орындаңыздар. Каналға жазылып қоңырау шалып қосып пікір достарыңызбен бөлісіңіздер. Балалар подписация деген кнопканы басқаннан кейін мына қоңырау шалып бастыңыздар ма тексеріп қойыңыздар. Все деп басыңыздар жарай ма? Сосын достарыңызға жіберіңіздер, оларды тапсырмаларды түсініп отырып орындасын. Видеоны кім аяғына шейін көріп отыр, дәл қазір кім көріп отыр, комментарияға жазайықшы. Ағай, мен соңына дейін көрдім деп мен қуанып қалушы едім. Видео аяқталды, келесі кездескенше.